қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңызда. құлтай қыр төсіне қыз емшектеніп шаншыла біткен биік бос төбенің басында шынтақтап жатыр ауық ауық мойнын созып төмендегі кең жазыққа бытырадай шашылып кеткен отардың шетімен шеті мен шетіне байырқалай көз салып қояды бұл мезетте отардың алды көз ұшында нар түйедей көлбеген қоспақ төбенің қырқасына барып ілінген манағыдай емес ауыздары көп шиыр бола қоймаған таза жердің күреңселі мол отына тигеннен кейін жөңкуін сая ырсытып қадалып қалыпты арқасын кеңге салып бытырап кеткенімен пырдай боп қозғалмастан жатыр мейлі жайыла түсінші жануарлар құлтай отарды қайыруға асыға қоймады боз төбенің етегінде тұрқы қысқалау келген ерттеулі торы ат жайылып жүр иесінің тұсау салмай бос жібергеніне қарағанда илеуге көндіккен жуаш жылқы сияқты аттың жайылуынан тұруы көп ауық ауық оттауын доғара қойып күнмен бірге көтерілген даланың анау мынау қоңыздай дәубас көксоналармен айқасып кетеді сәске түс көкжектен арқан бойы көтерілген шілденің шағырмақ күні ақшағыл белдердің иығына шығып алып елсіз құм үшін аужырата бастаған Үбеткен жел жоқ ту у алыста мұнартқан көгілдір сағым көштері бабымен ұйған тәтті қатықтың бетіндей дірдір әр жерден сексеуіл мен тарбиған дүзгендер иірбиеді үй орнындай ғана оймақ тақырдың бір шетінде аптап пен аңзаққа ұсталған күрең шөптесіннің арасынан жалғыз түп жыңғыл ерекше бөлектеніп жап жасыл боп көгеріп тұр жыңғылдың үстінде көптен бері бір титімдей сары шымшық қонып отыр сірә ол ясын бұтаның қою көлеңкесіне салған болуы керек алыстан темір жол разъезінің маңынан салдыр гүлдір сілкінген ауыр жүк составының орнынан баяу қозғалған үні құлаққа талып естіледі құлтай мұқабасы мыж мыж болып әбден ескірген жуан кітапты көңілсіздеу жаба салды ауыр состав доңғалақтарының дүрсілдеген бір қалыпты ырғағы бірте бірте бәсеңдеп өше берді сәлден кейін пойыздың өзі де көкжиекке сіңіп көрінбей кетті артында жалғыз белгі боп шүйкедей түтілінген жеп жеңіл бұйра түтіні ғана шұбатылып қалып бара жатты құлтай бір түрлі жалғысырап кетті әрі өткен бері өткен пойыздарды көзбен шығарып салу оның жастайынан бойына сіңген әдет еді жаңағы беймәлім қиырларға жол тартқан ауыр жүк составы да оның көкірегін сағынышқа толтырып жүрегін шым шым сыздатып өте шықты мектепте оқып жүрген кездері құлтай интернаттан босанып жайлаудағы қойлы ауылға оралар шақты қатты аңсаушы еді әсіресе қыр төсі бәйшешекке оранып жазғы демалысқа шығар сәт таялған сайын ұйқысы қашып сағыныштан сол бір бақытты шақты іштей тағатсыздана күтуден тым жүдеп кететін оңаша қойлы ауыл айлы аспанның астында мүлгіген қараша үйлер қотандағы бырт бырт күйіс қайырған отар жақтан үліп еткен женмен бірге ауада тербеліп тұрып алатын шуаш пен көңірсіген қи иісі бет аузы ерте әжімденіп торала торала боп кеткен шешесі мен үңірейген суық жүзді Би қара сұр әкесі есіне түссе ақ болды бала жүрегі қанасын тарлық еткендей дүрсілдеп қоя берерді ауылға келгеннен кейін де екі үш күнге дейін сол сағыныш оты бәсең демей өзінің осы шадыман Бақты шағына шын иланар иланбас келген күннің ертеңіне Құлтай көкесінің мыжырайған ескі қырғыз қалпағын бастыра киіп ап қой соңынан кетеді бала тек сол үшін ғана өзінің тағдырына шексіз риза ед бір ғажабы ол кезде құлтай мұндағыдай жалғысырауды іш пысуды білген емес айдалада қой жайып жүрген адырақ көз қара балаға ермек қылар бірдеңе дәйем ақ табыла кетерді әсіресе оның ерекше құмартатыны қойдың алдын бір қайыр бастап, дала төсінде домбыраның қос шегінше сымдай тартылып жатқан шойын жолдың екі жағын армансыз шарлау еді дүниеде пойыз жолаушыларынан өткен бай халық жоқ шығар тамақтың ең асылын темекінің де ең тәуірін солар шегетін болуы керек деп ойлайтын бала жолдың жиегінде бей берекет мырзалықпен шашылып жатқан консервінің небір әдемі құтыларын кәмпит темекі салған жылтырақ қорапшаларды қолына алып тамашалап тұрып әтпесе осынша тегін дүние қайдан келе береді жылтырақ қорапшаларды тастап кетуге қимай құлтай көпке дейін оларды айналдырып қараумен тұратын қораптардың сыртындағы әрбір жазуды да шұқшия зерттейтін болгария венгрия тіпті құтылардың сыртында алыстағы ғажайып ел мәңгі жас жайлаған индияның да аты кездесіп қалатын Апырай жер дүниенің затын қалай жинай берген рас поездда нағыз мұқты, мырза адамдар ғана жүреді екен қара бала ол кезде экспорт импорт атты құдіретті сауда жолдарын қайдан білсін қызық еді құлтайдың таппайтыны болмайтын тіпті бірде ойда жоқта ақша да тауып алдау. ау бұтаның түбінде нарттай қызарып бір он сомдық жатыр бала алғашқыда өз көзіне өзі сенбеді шынында мұндай кездейсоқ ерекше олжаның оған бірінші кездесуі еді сол күні құлтай күнді батыр алмай қойды кешкісін ат басындай алтын тапқаннан кем қуанбай ерекше ол жаны шешесіне салтанатпен табыс етті өңінде ерекше мақтаныш бар еді жаным ау мынауым не деген шешесі әуелі дәнеңе түсіне алмай дал болып мұны қайдан алып жүрсің шойын жолдың жиегінде жатыр тауып алдым деді құлтай қуанғанын жасыра алмай шешесі жақтырмай қалды тә кәпір онда саған не бар парауыз қағып кетсе қайтесің дәл осы кезде қойды иіріп болып үйге әкесі де ене беріп шешесі енді соған бұрылды көкесі ау мұна жер жертартқырың шойын жолды жағалайтын көрінеді ғой өткен жылғы әлгі ермақанның баласы қысап. жә тантымашы әкесінің онсыз да қатал жүзі түтігіп кетті Аузына құдайдың екі елі қақпағы жоқ ау сенің сөзін сөйлейтін кісі табылғанымен құлтайдың әлгі еппіні тау құлатқандай өрекпеген көңілі су сепкендей басылып қалды айтты айтпады адырақ көз қара баланың басқаларға қарағанда бір мұңы артықтау боп өсіп еді шешесінің тыйым салғанына қарамастан құлтай бұдан кейін де жолды жағалауды қойған жоқ әрі өткен бері өткен пойыздарды шығарып салу енді үйреншікті кәсібіне айналды дүниедегі ең бақытты адамдар пойыз жолаушылары болып көрінетін оған шіркін ай осылардың біріне мініп алып жер жиһанды бір айналып шығар ма еді деп қиялдайтын бала көкжиекке сіңіп бара жатқан жасыл вагондардың артынан телміріп құлтай жиырманың үстіне шықты бірақ пойызға деген құмарлығы басылған емес рас одан бері пойызға бірнеше рет мінді алайда ары кеткенде облыс орталығынан аспапты онда да бесінші класс оқып жүргенде құлағы ауырып жергілікті дәрігерлер әрі бері себебін таба алмай қойған соң көкесі емдетуге апарған ақыры емделу мерзімін ұзатып алғанның кесірінен сол құлағы шала еститін болып қалды дәрігердің айтуынша кішкене күнде суық тигеннен облыстық емхана құлтайды ұзақ емдеді сол жылы класта орнында қалды келесі күзгі сентябрде оқуға келсе балалардың бәрі мұның құлағының тарихына әбден қанып алыпты Санырау, деген ең қорлық мазақты көтере алмай күздің қара суығында совхоз орталығынан қырық шақырым жерде отырған ауылына бір түнде қашып шықты ой құлтайып жолда келе жатып өксіп өксіп жыладай. ол жолы интернаттың тәрбиешілері машинамен жер ортадан қуып жетіп қайталып кетті бірақ тәрбиешілердің еңбегін үнемі зая кетіріп құлтай түнделетіп қашуды да жиіретті ұрысқанға да алдағандарына да көнбеді меңірейіп тұрып алды оның үстіне басқа балалар жыл өткен сайын интернатқа бауыр басып еркін үйреніп кетсе құлтайдың даланы әке шешені аңсауы ес білген сайын ұлғайып күшпен ұстап тұруға болмайтын ішкі долыққа айналған еді ақыры әке шеше көнді құлтай он жасында мектепті оқуды у шу поселке өмірін тастап қойлы ауылмен бірге қыр жайлап кетті кейін сол құлақтың себебімен әскерден де қалды пойызға мініп жер жиһанды бір айналып шығу туралы қиял осымен доғарылғандай еді сол бесінші кластағыдан кейін мынау тұрған облыс орталығына да бармапты рас қыдырып қайтуға да болар еді онда құлтайдың туған ағасы тұрады қашан өз алдына үй боп кеткен әйелі екі үш баласы бар өзі автопаркте механик соған барудың бір ені келмейді ағасы да керім құлтай баққан жылқының қазы қартасын қапқа салып тасығанда жақсы ал інісін айында жылында бір ретін тауып қонаққа шақыруды білмейді жалпы бір туысқаны болмаса ағалы інілі екеуінің тумысы да түріде екі басқа бірі заман ағымына икемделгіш пысық бірі көктемде арнасынан қашып шығып дариядан бөлектеніп қалған қара судай тұнық ағасы құлағынан күн көрінген жұқалтаң сары інісі түс сексеуіліндей тарбиған төрт бақ қара торы мұның биыл оныншыны бітіретін інісі де сол ағасына тартқан сары ол да тіпті өзінен бес алты жас үлкен құлтайды үйретіп отырады ол да мұнда тұрақтамас деп ойлайды құлтай қабағын шытып оқуға түсем түсе алмасам заводқа кіремін мұнда не құлаққа ұрғандай тыныштық басқа не бар қызығатын құлтай ол мұны атымен атайтын осы сен қалай жынданып кетпей жүрсің деп отыратын еді ғой иә мұнда ол еш қашан қалмайды құлтай іштей тусқанның екеуіне де ерегісіп алды әй қалмаса атамнан әрі жөніне кетсінші бәрі туысқандарының ішінде мұның іші жібитіні осыдан үш төрт жыл бұрын совхоз орталығындағы бір жалғыз басты тракторшы жігітке күйеуге шығып кеткен қарындасы жиірек қатынасып тұратыны да соның үйі қанша айтқанмен кейде қойшының бір қалыпты тірлігі жалықтырып жібереді өрекпеген жас көңіл бір кездері бірге өскен құрбы құрдасын шат шадыман сауқ кешін жинақы жылы үйді ең бастысы адамдардың ықыласын аңсап алабұртады ай сондайда қыстаудан 30-40 шақырым жердегі совхоз орталығына тор дөненді аяңдатып тартып кетеді жүрісті атқа 30-40 шақырым дегенің бұйым емес ауылдан ертерек шықса түс болмай ақ поселкенің еріккен иттерін абалатып жетіп барады енді бірде торы дөненнен көңілдене ырғып түсіп көлігін қарындасының шағын албарына байлап жатады дәл осыны күтіп тұрғандай ақ сенеттен делеңдеп жүгіре шыққан қара торы жас әйел құлтайдың мойнына асыла кетеді қойшы жігіт қарындасының жылдан жылға мүсінденіп келе жатқан шынардай балғын денесін бір ау үнсіз құшақтап тұрады шашынан маңдайынан иіскейді өзіне бала күннен етене таныс қышқылтым айраны иісі келеді бұл сәт тым ыстық мұндайда құлтай өзін тек осы бір аяулы сәт үшін анда санда сағынып келгенде қарындасын бір ау өстіп үнсіз құшақтап тұру үшін ғана өмір сүріп жүргендей сезініп кетеді көзіне еріксіз ыстық жас қуаныш бақыт жасы шыға келді бұдан кейін екеуі де құшақтарын жазып бірінен бірі көзін ала алмай сол науқы басылмаған күйлері ішке енеді дереу шай қойылып ыстық ыстық әңгіме қауқыл басталады апам қалай ауырмай жүрме, басының сақинасы ұстап қала беретіні бар еді дейді қарындасы самаурынға шоқ салып жүріп сөйтеді де екі көзі елжіреп төрдің алдында таудай боп дөңкейіп отырған ағасының суыққа тоңып сіңген хабарыңқы жүзіне жаутаң жаутан қарап қояды жүр ғой сөзге епсіз құлтайдың жауабы дайым қысқа болады көкемше белінің қияңы білінбей кетті ме қартайғанда олар қисайып қалса саған қиын ғой аман жүрсе екен әйтеуір біздің қолымыздан тілектеріңді тілегеннен басқа не келед құлтай қарындасының үлкен кісілерше аяқ астынан уайымдай қалатынын қызық көріп басын шайқап күледі өзіне әлі бала сияқты сәл нәрседен сезіктене беретінің не қайтейін енді соңғы бір айда хабарларыңды мүлде үздіңдер ғой кешкілік құлтай өзін біраз тәртіпке келтіреді сақал мұртты жылмитып тамағының астындағы иегіндегі аздаған бөрткен жерлеріне иіптеп иіс себет. үстіндегі қалың киімдерін тастап күйеу баласының шақырыспа мен мейрам күндері ғана иығына соғатын кремплин костюм шалбарын қаракөл жағалы әдемі сұртырап пальтосын киеді қарындасының айтуымен киіз байпақта шешіліп добалдай аяғына жеп жеңіл қара хром ботинка қона кетеді өзінікінен қалатыны басындағы үлпілдеген түлкі малақай ғана малақайға қарындасы да қарсы бола қоймайды осы кезде сағат кешкі сегізді соғат. құлтай фабрикадан жаңа шыққан бұйымдай жасанып алып хром ботинканы сықырлата клубқа беттейді клуб іші көбіне суық от жағылмайды жағылса да аз жағылады сондықтан келушілер де сирек көпшілігі мектеп оқушылары үлкендер жағы некен сая. артқы қатарда самайға шыққан таздың шашындай селдіреп бес 6 еркек пен екі үш жеткен отырады есік алдындағы билет сатушы әйелдің қолына үш сомдықты қыстыра салған құлтай ауысқан тиын тебенді шылдыратып санап жатпастан кино жүріп жатқан қап қараңғы залға кіріп барады жамбасына қисая кетеді кино болған соң оның лентасы үзілмей тұрмайды механик лентаны жалғаймын дегенше жарық жағылып қап қараңғы зал іші қапелімде самаладай жарқырап қоя береді жұрт көздерін сығырайтып жан жағына қарайды ересектердің ішінде мұны танитыны болса и құлтаймысың қашан келдің деп бір шетте мұздай жасанып ап сіресіп қалған қойшы жігітке түрегеліп барып қолын ұсынады ал танымайтындары шіреніп отырған мына неме дегендей малақайлы бейтанысқа өші бардай бір бір бажырайыса қарап алып өз жөндерімен болып кетеді құлтай кейде клубтан бірге оқыған құрба, құрдастарында да қалады ондайда көптен саяқ кетіп үйіріне қайта кезіккен бесті аттай көзінің алды сәл кіреуке тартып жүрегі қатты қатты соғып қоя береді барып амандаса, жігіттер мұны әлі баяғыша жымиып қарсы бірақ аралары бір түрлі салқын сөздері де жуыспай кібіртіктесіп тұрғандары ал қыздар қыздар мұны қашан естен шығарып үлгерген қыздар дейтіндей мұнымен бірге оқыған қыз да қалмаған көпшілігі келіншек басы бостары бірен саран ғана ұлдардың да дені үйленіп өз алдына отау боп кеткен алдының екі үш баласы бар Қолтай келесі күні кеш тұрады қарындасының төргі бөлмедегі болыске кереуеттің үстіне қалың қып салып берген шағаладай аппақ таза төсегін қиып кете алмай манаурап ұзақ жатады сосын орнынан қинала тұрып қол жуғыштағы жылы сумен рақаттана жуынуға кіріседі соның арасында екі иығынан демін алып самаурын дайым дайын бола қалады екеуі тағы қаймақ қатқан күрең шайды ұзақ ұзақ сораптайды шайдан кейін бір ауық телевизор көреді онан қалса бір жарым жасар жиенін үстіне мінгізіп ат болып ойнатады түстен кейін моншаға барады совхоз орталығына екі үш қонғаннан кейін ақ жігіттің іші пыса бастайды көңілі алабұртып қайтқысы келеді шіркіндер айында жылында бір келгенде үйіне шақырып қонақ етуді білмейді қыздардың жайы болса анау деп бірге оқыған жолдастарына ренжиді шынымен ақ мені ұмытайын деген екен әттең егер оныншы классқа дейін бірге жүрсе бүйтіп шеттетпес еді ау деп мұңаяды ақыры құлтай қайтуға бекінеді қайтпас бұрын совхоз кассасына барып айлығын есептетеді будыраған көгала қағаздарды жамбас қалтаға қалай болса солай сұға сап қарай аяңдайды қоржынның екі басын шешесі тапсырған опыл дүниелікке шай шекерге толтырып алып түс ауа тор дөненге ер салады содан ымырт түспей ақ құм ішіндегі жалғыз қыстауға салып ұрып жетіп барады кештетіп өріске еткен әкесінің алдынан шығып қой қораласады әкесі алғашында мұны байқамағансып отардың бір шетінде үнсіз келе жатады құлтай амандасуға асыға қоймайды неғып тез қайттың? дейді бір кезде амалсыз тоқайласып қалған әкесі сүңгіленіп қатқан шалға мұртын тараштап баласы күмілжіп төмен қарайды қара шал ұлын бір ауық қабағымен үнсіз барлап қатар жүріп отырады да теріс беріп бұған білдіртпей жай ғана күрсініп салады құлтай қатты қорланып бір түрлі намыстанып қалады әй ендігі барғанда тура он күн табандатып жатып алармын ау деп түйеді ертерек қайтқанына өкініп әкесі аздан кейін тағы тіл қатады бірақ әлгіндей емес үні едәуір жұмсарып қалған қарлығаш жанның үй іші ба әлгісі қалай өсіп пе өзі ана жолымен барғанда қолдың басындай ғана бірдеңе ет. өсіпті ғой бұдан кейін екеуі де үндемейді отардың алды қоспақтөбеден әрі асып түсіпті бір топ қой шығысқа қарай бөле жайылып барады екен бастаушылары кәдімгі қайда болса да қырсығына жүретін көк туша қой енді қайырмаса болмас Күнде едәуір көтеріліп қалыпты ау құлтай орнынан созалаңдай түрегеліп үстіне жұққан шеге құмды түрпідей жап жалпақ алақанымен бір қағып өтті сосын анадай жерде ұмыт қалып бара жатқан кітабын алып қойнына тықты торы дөнен ұзай қоймаған екен су тартатын шығырдың үстіндегі төрт таған ағашқа бекіткен кішкене мотор тынымсыз зіркілдеумен тұр ыстықтан қаталаған отардың алды әлдеқашан ауылға құлаған әкесі құдықтың жанындағы цемент науаға өлермен дене топылған саулықтарды таяғымен жасқап қойып тәртіп орнатып жүр екен құлтай тор дөненнен баяу сүйретіліп түсіп суға шыдамсыздана ұмтылған аттың ауыздығын алды шап айылын босатып қайта тартты атты өзім жайлармын үйге барып бір екі кесе шайыңды іш шал торының шалбырын қайымдай есқалидікі тойға шығырып кетті құлтай аңырып әкесіне қарады әли құрдасын келіншек әкеліпті деді ол ұлының сөздің төркінін аңдай алмағанын түсініп а қашан түнде та тор дөнең жолындағы қозы лақты тізесімен қағып жіберіп науаға ентеледі мына жамандатқыр қайтеді таң алдында қоспақтың жолымен бір машина өткендей болып еді иә солар көрінеді құлтай қуанып кетті әли осы арадан қозы көш жердегі есқали қойшының баласы баяғыда екеуі бірге оқыған өзі мұнымен түйдей құрдас бірақ бұл секілді оқуға қырбай емес еді он жылдықты мақтау қағазымен бітіріп астананың ең таңдаулы оқу орны университетке түскен енді міне келіншек әкеп отыр келіншегі қандай екен деп ойлады құлтай үйге қарай асыға адымдап келе жатып әдемі шығар әрине әдемі астанада оқыған адамдар ең болмаса қасы көзім бояса да ақфатаға оранған көркем қалыңдықты әрі бері көз алдына ойша елестетіп көрді қыр мұрын қиғаш қабақ көзі ботаның көзіндей үлкен жоқ үлкен болмауы да мүмкін сәл қысықтау дегенмен сүйкімді күлімдеп тұр бірақ бір айқын елестете алмады ойшы барған соң көрерміз шешесі де самауырынын бұрқылдатып дайын отыр екен Олың күндегі әдетімен сампылдап сөйлей қарсы алды саржалақтың есқалидың ерні үнемі шыт шыт болып жүретін үйіндегі оймақ ауыз келімізде апы кіріп күпі шығып жатқан көрінеді әлі келіншек әкетті томашадай сары кемпір қолындағы өзі қарайлас ондық самаурынды подносқа шықыр еткізіп қоя салды жұрттың аузының салымы бар әйтеуір біздің жүрісіміз мынау деп. құлтай естімеген кісіше арқасын күн жеген ескілеу пиджагін керегенің көгіне іле салып жуынуға тысқа шығып кетті шешесінің сыры бұған мәлім біреудің үйіне келін түссе өстіп бір тырыспай қалған емес сонда қапелімде не қыла қой дейді екен апа сүлгі қайда құлтай қапелімде сүртінетін дәнеңе табылмай қарманып қалды е қайдан білейін жатқанда бір жерде оратылып осы үйде сүлгі жинап сызылып тұрған біреу бар ма тү у қойыңызшы енді қоймаймын Қой дейді қоймаған. маған одан да дүниеде тіпті осы ұрғашы әулие боп кетсе де әкелмеймісің жұрт қатарлы біреуін ұл шешесін сөзбен тоқтата алмасын білді сондықтан үндемей жүріп шынында жүктің артында оратылып жатыр екен сүлгіні тауып алды да ішіп жеміне кірісті сәлден кейін әкесі де келіп шайға отырды жем жемдеп қойдым соны мініп барарсың құлтай үндеген жоқ бірер кесені апыл ғұпыл төңкере сап жинала бастады бір жағынан тойға асықса бір жағынан шешесі шалдың көзінше тағы сөйлеп тастайма деп содан қысылды апа әнеу күнгі қара шалбар қайда қайсы жаным ау шешесі дәнеңге түсінбеген кісінің кейпімен аузына апара берген кесесін көтерген күйі аңтарылып қалды мырқының лавкасынан алған ше ойбай ау оны әлгі нұртай мектеп бітіретін пешірме кием деп алып кетті ғой төрдің алдында қисайып жатқан қара шал дереу басын көтеріп ала қойып кемпіріне оқты көздермен атып жіберердей адырай қарады қайдан білейін деді шешесі шалдың қабағына көзі түсіп кетіп жер тартқыр емзіктеніп тұрып алған соң бере салып едім ә ә бәт шағар. сол шалбар осы баланың үстінен түсіп қалатын шығар түнеу емес пе осы кәстюм тіктірем деп тоқсан сом алып кеткені құлтай қабағын тыржитып мұрынның астынан күн ете қалды жә қойыңдаршы жүктің астындағы қара чемоданды ақтарып жүріп қысты күні барғанда совхоз орталығындағы универмактан қарындасының алып берген күрең түсті лафсаннан тігілген жаздық шалбарын тауып алды үстіне киюге шолақ жең жейдені таңдады шалбары сәл қысқалау екен балағы тобығының үстіне шығып тұр оның есесіне шолақ жең шақпақ жейдесі шойындай мығым денесіне қолмен құйғандай жабыса қалды арада жарты сағаттай мезгіл өткенде құлтай бақшадан жаңа жылған қиярдай жылтырап торы дөненің үстіне қонжиды ол айналаға көңілсіздеу көз жүгіртіп қойды күн тас төбеге шығып алып шыжғырып тұр төңірек құлаққа ұрған танадай тым тырыс ақшағыл құм жүгерінің бадынағындай күреңтіп кеткен баялыш бұталарының басында шешек дағындай бұжыр бұжыр арқасын күнге қақтаған кесірткелердің құрықтай ұзын мойындары қылқияды қия беткейлерде қара сұр құм жыланның иер-иер ұзақ жымы сайрап жатыр Бұлайша қарағанда апамдікі де жөн деп ойлады құлтай үйлену жайы есіне түскенде көз алдына теміржол станциясындағы кітапханашы қыз келді оның мөлдіреген қарақат көздері кере қарсақ маңдайына еркелей оратылған бір тұтан бұйра кекілі және де шүберек астында жатып байқаусыз өсіп жетілген балғын мүшелерін жасыра алмай тұратын жұқа шыт көйлегі құлтай жайлауға ең жақын елді мекен шағын темір жол станциясындағы кітапханаға айына бірер рет соғып тұратын кітап оның сүйікті ермегі ғана емес есейген шақтағы бар көрген қызығы бүкіл өмірі еді бәрі де сол әуесқойлықтан басталған әуелі іші буат буат боп анда санда, бір келетін газет журналдарды ақтаруды үйренді келе келе лавкашының көңілі түссе ала шығатын қоймада жата жата сүрленген бірен саран кітабын сатып алып оқитынды шығарды Қойшы ақыр аяғында жас жігіт көркем әдебиетсіз тұралайтын күйге жеткен мұның көп оқитындығына құр оқып қана қоймай соны өзінше түйе білетін қабілетіне тіпті университеттің дырдай студенті астананың бұл қазыналы кітап қоймаларын алаңсыз кешіп жүріп тұнығынан еркін сосындаған әлидің өзі қатты сүйсінуші еді құдай біледі сенде көміл жатқан асыл қазына бар дарын бар дейтін ол жолдасын барынша сендіруге тырысып әттең оқымай қалғаның құлтай шыныңды айтшы осы сен баяғыда интернаттан неге қаштың бірақ құлтай ішінен мені сергіту үшін анда санда келгенде көңілімді көтеру үшін айтқаны ғой деп жолдасының көтермесіне пәлендей мән берген емес оның станцияға соңғы рет соққанына да біраз болыпты бұрынғы кітапханашы станция бастығының әйелі тін жас ортасынан асып кетсе де шашын ескі интеллигенттердің үлгісімен желкесіне түйіп қоятын таза сыпай кісі жердің шалғайлығын ескеріп құлтайға кітапты қанша алам десе де шек қоймайтын бұл жолы да оқыған кітаптары қоржынның икі басына толды әдеттегідей торына телеграф бағанына байлай салып қаннен қаперсіз кітапхана үйіне кіріп барса бұрынғы таныс жеңгесі көрінбейді ұзын үстелдің бір шетінде бұйра кепілді жап жас қыз отыр қыз мұның ыстықтан күреңіткен қып қызыл тершең жүзіне кітап салған қоржынына мысқылдай көз жүгіртіп мырс ете қалды құлтай қапелімде қатты қысылды әрі бір жағынан жас кітапханашыға ашуы да келді қыз кітаптарды біртіндеп мұқият тексеріп алды тексеріп жатып шынымен осының бәрін бір өзің тауыстың ба дегендей көзінің астымен сынай қарап қояды енді не аласыз деген ол кітаптардың аман есендігіне әбден көзі жеткеннен кейін бұған мойнын бұрып құлтай тағыда да ыңғайсызданып қалды бұрынғы кісі бүйтіп тергемейтін әркім қалаған кітабын сөрелерден өзі таңдап алушы дегенмен бұл жолы жігіттің өзім таңдаймын деп қызды билеп төстеп кетуге батылы жетпей қалды соғыс және бейбітшіліктің үшінші төртінші томдары болса деді кітап әміршісінің тағы қай жағынан шығып қалар екенмін дегендей қипақтап қыздың аласы мол қара көздері таңдана төңкеріліп түсті толстойдың ба құлтай ананың тым ұнатпай өзіне салса толстойдікі емей сенің атаңның басынікі деп пе деп бір салғысы кепте тұрды ол соғыс және бейбітшіліктің томдарына қосып және екі үш кітап алды тағы да алғысы келіп еді келесіге де қалсын да деп кітапханашы мысқылдаған рай танытты қыз кітап алғандығы жөндегі қағаз бен өзінің сүйріктей қаламсабын ұсынды құлтай қағазды алып ананың қаламсабын мүлде елемеген кісіше қойнындағы бір отар қойдың кіріс шығыс есебін өткеріп жүрген добалдау қарындашпен айдақтата қол қойып шықты ашуланғандікі ме қойған қолының екі үш түйір қарпы алақандай қағаздың жарым жартысын түгелдей алып кеткен екен қыз басын шайқап күлді маған ренжіп қалдыңыз ау деймін Қолда естімеген кісіше қоржынын қолтықтаған күйі есікке беттеді сенетке шыға бергенде қыршаңқы қыздың үні тағы сыңғыр ете түсті қоштасу қайда сізді де жігіт ау кәмпитке өкпелеген балаша бұртиюін қарашы сау болыңыз деді құлтай мұрнының астынан міңгірлейді содан бері станцияға қайтып соқпаған ол қазір сол қылығына өкпелеп келеді бәлсініп нем бар десейші тым жақсы қызбен тіл тауып танысып алудың орнына әй өзімнің де қыз дегенде қырым жоғау. орталықтан ерте қайтқанда көкемнің күрсініп салатыны содан ғой әлидің вечеріне жан жақтан қыздар жиылатын шығар осы жолы ішіп алса да солардың бүреуіне тиіспесе болмас әйтпесе қарап жүрген кісіге кім жолайды тү у өзімде де қызықпын ғой әрине қыздың өзі жабыспайды шеге құмы жылқының шашасынан келетін борпылда қия қабаққа асыла берген торы дөнен құлағын қайшылып елеңдей қалды ылдидан дөңгелете тігілген үш төп қараша үйдің үзіктері ағараңдады ауыл маңы қара құра мал ошақтан будақ будақ түтін шығады исқалидың ақбоз үйі ары бері сапырласқан халыққа жүзіп кеткен есік алдында деп ферманың маңдайындағы жалғыз водовозы тұр апыр ау демнің арасында мұнша жұрт қайдан жиыла қалған құлтай таң тамаша қалған күйі торыны тебіне түсті ол әуелі шопанның мінсаттарына жалатып отырған азын аулақ жемі мен жеке малдарынан түскен жүн жұрқа тері терсек сияқты майда шүйде керек жарақтарын жинауға тіккен отырықшы елдің сарайы іспетті жапырайған қостың жанында көлеңкелеп отырған бес 6 еркектің қолын алып шықты бұлар осы арадағы бір қауым малшы әулетінің бас көтерер азаматы жасы кәрісі аралас күн қақтаған қара күрең жүздері мына әрі өткен бері өткен бота тайлақ сүйкене сүйкене жантайып бір жамбасына құлауға таяу шыта қостай жүдеу еріндері шыт шыт кейбіреуі жалақ көпшілігінің шүңірейген көздері терең құдықтың суындай түбінде ғана жылтырайды араларында көптен ұстара темеген сақал мұрттары кірпінің қылтанындай қолайсыз ербесіп тұрғандары да бар әйтсе де өздері тым көңілді сыңайы жас еттің өкпе бауырымен бірге бір екі жүз граммды қылғытып үлгерген тәрізді құлтай құтты болсынды кімге айтарын пайымдай алмай бір сәт жан жағына аңтарылып тұрды соның арасынша ошақ жақтан жаңа ғана үйтілген бас сирақтарды істікке қадап әкеле жатқан әлидің шешесі мырзагүлді көзі шалып қалды мырзагүлдің артынан табақ көтерген екі үш жас келіншек бір нәрседен құр қалғандай шұбатылған етектеріне сүріне қабына осылай қарай келеді екен қуаныш қайырлы болсын апа деді құлтай жер ортасынан ауып кетсе де сын сипатын жоғалта қоймаған жасында осы аймаққа әдемілігімен даңқы шығып қазір жасы елуге келген шағында да баяғы кербездігін ұмыта алмай үнемі шатырдай боп таза жүретіндіктен абысын ажындарына оймақ ауыз сал шешей атанған келісті бәйбішенің қолынан алып айтсын құлдығым жаңа келдің бе міне мынау құрдасың келіншек әкеп қапылып жатқанымыз дұрыс қой құлтай ыржиып соның арасынша жаңағы табақ көтеріп келе жатқан келіншектің біреуі жігітті бас салды шешей ау көрімдігін біз аламыз қағыңғырлар сендер екенсіңдер ғой деді мырзагүл әлгілердің жан жақтан құлтайға таптап ұмтылғанын қызық көріп е е алыңдар сендер алмай мен алад деп пе ең түге мен алам мен алам деп бұрын жеткен екеуі не қыларын білмей сасып қалған жігіттің жан қалтасына білектерін бойдатып кеп жіберді осы кезде сыйлы қонақтар отырған үлкен үй жақтан тағы біреуі жүгіріп шықты әй әй ту о мыналар нысапсыз екен ашық ауыз қайнымның көрімдігі менікі дегенім қайдамалы. мүйіздерің шығатын болса ертелі алуларыңның кемісі жоқ қой аналар оны тыңдайтын емес тіпті әрі беріден кейін қолына ештеңе іліге қоймаған соң әлгі бұрын жеткен екеудің көзі жайнаңдаған жастау біреуі жігітті жуан санынан үзілердей қып аямай шымшып алды ойбай ине ау ала беріңдер дейсің бұ байғұстың қалтасында өзінікінен басқа зымырақта жоқ қой отырғандар ду ете қалды күлегештеулері ішін басып отырған отырған жерлеріне қисайып қалысты құлтайдың құлағының ұшына дейін қып қызыл боп кетті қойыңдаршы ә, құтырасыңдар ау іштерің толып қазандағы былқи піскен жас еттің көбігін алып отырған томашадай қара кемпір әйелдердің кіші бар үлкен бар ау деп елемей тым кеткендерін ұнатпай тыржың ете қалды жас бала қайдан білсін әлгі бұжылдақ шешесі осындайын біліп қалтасына бірдеңе ырымдай салуды да ұмытып кеткен ғой құлтай сол қызарған күйі жұрт көзінен жылыстап барып көлеңкедегі еркектердің жанына отыра беріп еді жаңағы көзі күлімдеген жас келіншек ізінен қалатын болмады әй ендеше құдыққа барып су әкеле ғой деп әр әрқайсысына анау мынау бір науаның суы кететін абажадай екі шелекті дәл аяғының астына қаңғыр еткізіп тастай салды қағындың барма? өзің неге әкелмейсің деді келіншектің көлеңкеде отырған күйеуі әйелінің орынсыз жыртыңдай бергенін жақтырмай бірақ қой байым айтқан екен ұят болар ау деп жатқан ол көрінбейді тіпті жырына да кіріп шығатын емес не тасын? бет моншағы үзіліп бара жатса ана тентек қайным құсап бір шөп желкені әкелмей ме бөтеңдетіп отырғандардың көпшілігі енді келіншек жағына шығып кетті Түст дұрыс дұрыс әй құлтай қарағым осы жолы қымылдап қал енді Астанандан келген құдашалар да ешкімнен кем көрінбейді көздері сүзіліп арғымақтай жарап тұр десіп жатыр құлтай мына даудамайдан дамайдан тезірек құтылуға тырысты жан жақтан анталаған қалжыңбас сұрақтарға не деп уәж қайырарын білмеген күйі домалап жатқан шелектерді алып құдыққа беттеді келе жатып апырай әлгілердің мені қолайлауын басқаға өте алмас еді деп ойлады осы жұрт әңгімені қалай қиыстырып ала береді екен су әкелгеннен кейін де желігіп алған жас әйелдер жігіттің болмашы нәрсеге ұяла қызарыңдайтынын қызық көріп олай бұлай жұмсай берді самаурынға салатын сексеуілді шалады. үйітілген бастың жағын айырып тісін қақты жас етті мүшелеп жіліктеді ең аяғы үлкен үйдегі сыйлы кісілерге де суды құлтай құйды не керек қашан тамақ түсіріліп қонақтар бір жайлы болғанша тыным тапқан жоқ аш желініп бата қайырылғаннан кейін үлкен үйдегілер дабырласып сыртқа шықты шалдар жағы есік алдындағы ақ шағылға көтеріліп алқақодан жайғаса бастады есқалидің інісі Досқалидің отауы жақтан қызыл ала киінген бір топ қыз жігіттер көрінді орталарында осы бір қауым ел ынтыға күтіп отырған жас бар мұны көріп беташар алақай алақай деп шуылдасып құдық жанында алаңсыз ойнап жүрген бір топ бала да сандары жарқылдап соларға қарай шауып ала жөнелді құлтайда қалың дүрмекке ілесе берген кенет әлгі отау жақтан шыққан жастардың арасынан жылыстап бермен бұрылған бір жігітті көрді де аңырап тұрып қалды бұл әлі еді кәдімгі құлын тайдай тебісіп бірге өскен құрдасы ойшы жігіттің де жиілеп көздері еріксіз күлімдеп қоя берді анау мұны жанына жеткенше таныған жоқ тек аралары есікпен төрдей қалғанда ғана анық шырамытып ау құлтай аман сау бармысың деп қолын созды құлтай сол күлімсіреген күйі жолдасының ап арық салалы саусақтарын сілкілей қыса берді тұсың құтты болсын а айтсын ертелі қайда жүрсің қол тимей жатыр ғой мынау апамдарға көмектесіп ә дұрыс дұрыс қалай енді өзіңнің жағдайымды айтам денсаулық мықты ма күйеу жігіт қордасының қақпақтай жауырынын үлкен кісілерше қағып қағып қойды мықты ғой деді құлтай қанына сіңген әдетімен момақан ыржиып сен қашан аласың енді нені Үй құдай қатынды деймін де денсаулық мықты болса енді бір бас керек қой солай емес пе мыналар бірінің аузына бір түкіріп қойған ба деп ойлады құлтай қалай жауап берерін біле алмай қызарақтап астаналық студент енді мұның бар жоғын ұмытқан қалыппен әңгімені басқа арнаға бұрып жіберді әлгі біздің кемпушканы көрмедің бе ә ана жақта жүр екен ғой апа деді сосын ошақтың жанында әлденендей шаруамен күйбеңдеп жүрген шешесіне дауыстап апа бермен келіп кетіңізші мырзагүл дауыс шыққан тұсқа елең ете қалды о не құлыным ау Ой ай енді берірек шығып кетіңізші қазір қазір шампан таусылып қалған ба жаңа жоқ деп жіберіпсің қой, деді баласы шешесімен оң ашарақ шыққаннан кейін Отағы неменесі жаным ау әлі бортылдақты айтамысың Әлі шешесінің ешіктей бергенін жақтырмай шырт ете қалды иә иә ол құрғырың бітіп қалыпты ғой біткені қалай сонша бөтелкеден шынымен ақ түк бір екі шынысы қалған екен жаңа әлгі су су таситынның шофері қарқылдап тұрып алған соң бере салып едім ол көткелгірдің дәрі екенін қайдан білейін әне сөйтесіз де жүресіз әйтеуір деді ұлы қабағын шытынып немене су тасушыға шампанын басқасы жарамай қалып па ойбай құлдығым ау қойып жатырма. ма жеңешетай жүрегімнің қыжылдайтыны бар еді анауыңнан берші деп тас табандап қалды ғой жырт артқыр Ту, әли қолын шарасыздана бір сілкіп теріс айналып жүре берді қап мына баланың мені тағы бір әуреге салуын ай деді мырзагүл біресе ашуланып кеткен ұлына біресе манағы орнында состиіп тұрып қалған құлтайға кезек кезек жалтақтап әлгі шалы құрғыры қайда кеткен жоғалып сол ақ желпілдей де жүреді ау мына жақта тозаққа күйетін бір ит болған соң қайтсын. е, -е жүргенде. Бет де беташарға кетті емес пе деді ошақ басындағы кемпірлердің біреуі мырзагүлдің не болса соған күйіп пісе қалатын шыдамсыздығын ұнатпай о байғұс не көріпті көрсін баласының қызығын жоқ ау апа қажет болса мен ақ барып келейін деді құлтай бір шеттен сөзге араласып стансадағы дүкеннен өткен жолы көргенім бар еді мырзагүл қапелімде қабағы жадырап бәйек болды да қалды үйбай ау дәп қазір тал түсте қап қара тігілгір жаңағы бадауздың да қапелімде кетіп қала қойғанын көрдің бе сәл іркіле тұрсаңшы ең болмаса күннің қызуы басылсында. да ештеңе емес онсыз да мен барып қайтам дегенше кеш болады онда мен сөмке даярлай қояйын мырзагүл етегіне сүріне қабына үлкен үйге де іле шала жүннен тоқылған бір ала қоржынды алып қайта шықты құлтайжан ау мынау бола масқара болып әлгі стансадағы жаман қыздар күліп жүрмесін әйтеуір болат деді құлтай басын изеп қайдан білейін күлмесе болар жаным Үйбаяу әлгі біздің ұлдың кейде осындайда қылтиып қалатыны бар ғой о тоба баяғыдан бері ненің дұрыс ненің бұрыс екенін білмей жүре беріппіз ғой енді қартайған шағымызда жөн жосықты солардан үйренетін болдық Түк мына қатынның жыңа ай быжылдамай болсаңшы енді деді әйелдердің біреуі асықтырып станса дегенің де ит де өлген жер ғой көкті білгір жарық кезінде барып қайтсын ана бала мырзагүл абыржып Құлтай Жанау, мә деді камзолының жан қалтасынан 5 6 он сомдықтарды қызарта суырып алып осыған түскенше молырақ қылып аларсың жетпей қалса әлгі ұл тағы мазамызды май ішкендей қылып жүрер құлтай торы дөненді жол жорғасымен аяңдатып отырғанның өзінде станцияға бесіндетіп әзер жетті қанша асыққанымен қыш кірпіштен сондап құйылған вокзал үйі мен станцияның атамзаманғы ескі бағындағы зәулім қара ағаштар сонадайдан қылтылдап жеткізбей тұрды да алды ол атын бергі жағаға тастап темір жолдан өзі жая өтті күн біраз ең кейгенімен шағырмақ сәулесі әлі шекеден өтіп бара. оның үстіне өбеткен жел жоқ ауа сондай қапырық бақтағы ағаштардың көлеңкесі екі үш кісі бойындай боп едәуір ұзайып қалғанымен әзірге қоюлана қоймаған асфальттап тастаған шағын перрон тып тыныш егер су құбырының аузындағы бір біріне су шашып ойнап жүрген екі үш бала болмаса мұндағы ел тегісімен бір жаққа ауа көшіп кеткен бе деп ойлап қалғандайсың құлтай сол су құбырын айналып өтіп вокзалдың қарсы жақ қапталындағы тас түкінге беттей беріп еді балалардың бірі соңынан дауыс салды аға жабық тұр дүкенші қайда деді құлтай ойындарын тастай салып балаға тән әуесқойлықпен мұның артынан аңтарыла қарап қалған оларға бұрылып Бақ түрлеріне болайын жігіт нырс етіп күліп жіберді немене күлге аунап тұрғансыңдар ма өздерің дәл судың жанында жүрсе де қара домалақтардың үсті басы сауыс сауыз. ала жаздай күнжеп ескіріп қалған тоқыма мәкелердің түсін ажыратып болмастай әбден оң кеткен қол аяқ бет ауыздары қап қара ақсип тістері ғана көрінеді үйінде деді шетте тұрған біреуі бұған қарай екі үш адым алға шығып сендер оның үйін білесіңдер ғой ә білеміз балалар осындайда сұрақ болады екен ау дегендей бейтаныс кісіге таңырқай қарап қалыпты ендеше сілтеп жіберіңдерші әй ертіп барсай ішіндегі бойшаңдау біреуі шегіншектей берген құйрық тапал қараны түртпектей бастады аға мынау соның баласы дүкеншінің тапал қаранаған анаған адырая қарап қойып амалсыздан құлтайдың ізіне ерді бұлар бір отар қойдың қотанындай ғана ойпаңға сыйып кеткен шағын ауылдың шет жағындағы тоқал ешкідей шұнтиып қалған қазақы қоржын тамға барып кірді су сеуіп сыпырып тастаған ауызғы бөлме тастай қараңғы екен ыстықтан әбден қаталап келген құлтайдың қойны қонышына тоңазытқыштан соққан мұздай лептей болып сап салқын самал соғып қоя берді шіркін ай жанның рақаты мұнда екен ғой деп ойлады жігіт отырықшы өмірге қатты қызығып кетіп төсекке қисая кетіп сәл ғана дамылдап алар соның арасынша бірдеңе қаңғыр ете қалды есік алдындағы бос шелекті байқамай тізесімен қағып кеткен әлгі бала екен іштен іш көйлегінің етегі ағараңдап ұйқылы ояу бір әйел апыл шықты қолында сыпыртқының басы сықылданған бірдеңесі бар әә кебенек келгір тімскілейді жүреді ғой бұлар өстіп апа бұл біз ғой деді бала шешесінің абыржыған кескінде пәлендей таңдана қоймай мына кісі көкемді сұрайды сәламатсыз ба деді құлтай жартылай ашық тесік әйелдің жүзіне тіке қарай алмай анау не дерін білмеген адамша аузын жыбырлатқандай болды содан кейін жалма төргі бөлменің ашық қалған есігінен басын сұғып әй мұнда біреу сені күтіп тұр ғой шығып кетсейші деді кірсін да деді іштегі дүнен қошқардың үніндей қоп қою салмақты дауыс ұйқылы ояу маужырап кірсіні несі жұмысым бар деп тұрған жоқ па азаннан кешке дейін керіліп созылады жатады ау бұл деді әйел ананың жайбар қаттығына күйіп кетіп түс қайтты тұрсаңшы енді сөйтті де есікті тарс жауып күңкілдей сөйлеп ішке қайта енді осы жұрт ақ қаңғырады да жүреді екен жұмысы жоқ деймін сәрә кішкене көзіміздің шырымын ала қояйық деп еді арада бес 6 минут өткенде қысқа жең ақ көйлектің сыртынан май тостағандай қарны шертеген дүкенші шықты ассалаумалейкүм деді енді не істерін білмей қипақтап тұрған қойшы жігіт қуанып кетіп Аброй болғанда дүкенші мұны таныды ә э, сен екенсің ғой қалай аман ба бала кемпір шалың күйлі қуатты дұрыс дұрыс ал енді шешініп былай үйге кірмедің бе ойбай аға осы арда болады ғой асығыс едім деді құлтай ананың жылы жылы амандасқанына кәдімгідей іші жылып Өзіңізде бір кішкентай жұмысым болып Иә. бір он шақты шиша шампан керек еді шампан деймісің дүкеншінің бетіне әлгінде ғана жылтырап шыға келген жылы шырай біреу оқыс өрлеп қалғандай лып етіп лезде қайта сөнді шампан жоқ мейрамға қарсы екі үш жәшік келіп еді әлдеқашан өтіп кетті ғой құлтайдың іші қылп ете қалды сонша жерден ат сабылтып келген еңбегін айтсайшы аға енді ең болмаса бір үш төртеуі қалған шығар деді сосын дереу шынның санын азайта қойып бір сыйлы қонақтарға керек болып тұрғаны әйтпесе дүкенші де бұның жағдайын түсінгендігін байқатып ақ жатыр дұрыс қой бірақ сол шіркін жігіттің енді тіпті есі шықты ағажан бір лажын табыңыз деді суға кетіп бара жатқан адамнан әрі жалбарынып сіз бірдеңе қылмасаңыз құлтай құрдық деген сөзді айтып қала жаздап барып тілін тістей қойды қой енді болмас дүкенші құлтайды бұдан әрі қинаудың артықтау екенін түсінгендей қолым бір сілтеді өзіміздің баласың әйтпегенде қаладағы балдыздарым келет деп сары майдай сақтап отырған бес алты шынның бары рас еді әй қатын сарайдың кілтін әкелші рахмет ой ағай мынауыңыз естен кетпейтін жақсылық болды деді құлтай шыныларды қоржынға тыққыштап жатып қанша төлейін өзің білесің мұның ауылдық жерде пайпыл дегені болады бесеуіне отыз сом бересің ғой мінекиіңіз айтпақшы бала дүкенші он сомдықтарды қалтаға баса беріп ойда жоқта бірдеңе орала кеткендей құлтайға қайта бұрылды қоспақ жақта бір торы төбел айғырдың үйірі көзіңе түспеді ме е түскенде қандай әлгі қамшылар жақ құлағында солағы бар жуан айғырма? ма иә иә сол менің жылқым ғой біз мына сауда саттықтан босамаймыз соған олай былай шыққанда көз қырыңды салып қойшы бәріміз де азаматпыз ғой әйтеуір ойбай о не дегеніңіз шопан жігіт манадан бергі бойында жоқ сөшеңдіктің қай жерінен ақтылып кеткенін өзі де аңғармаған күйі көз қырымызды саламыз ғой өзіміз үшін олай былай шықпай тұрмаймыз тойлы ауылға құлтай ымырттатып жетті тор дөненді досқалидың отауының сыртындағы жер қазыққа байлады да қанжығадағы қоржынды шешіп алып шыта остың босағасына апарып елеусіздеу қоя салды үлкен үйдің алдында шай қойып жүрген әйелдердің арасынан мұның келгенін бірінші болып байқап қалған нұрзагүл көлігінің етегі деп сонадайдан алдынан шықты әкелдің бе қарағым қап тал түсте сені де қинадық ау қой енді ана жастарға барып қосыл дем ал деп дереу ошақ басындағы су толы құманды ала жүгірді кел әуелі шайынып алшы дұрыстап құлтай асықпай жуынып үсті басын қаққыштап досқалидің жұмыртқадай ақ отауына беттеді Отауышы араның ясындай құш-құш қайнап жатыр құлтай баса көктеп кіріп баруға бат алмай, есік алдында сәл әркіліп қалды үсті басын тағы бір сипағыштап бір екі өп өтірік жөткірініп қойып ақыры батылсыздау күйде ішке енді киіз үйдің есігі жалпете қалды ыр дырду шыққан масаң дауыстар сықылықтаған күлкілезде тыйыла қалып отырғандар табалдырықтың көзінде состиіп тұрған бейтаныс жігітке одырай саға ә ә келіп қалдың ба кел кел деді қонақтардан төмендеу есік жаққа таман жайғасқан әли төрді нұсқап қалай таба алдың ба құлтай басын изеді бұл манағы станцияға кеткен жігіт болды ғой деді қақ төрде құс жастықты бауырына басып кесе көлденең шәниіп жатқан бір түбіт мұрт Әдемші келген аққұба бозбала әл нәрседен хабардар екенін аңғартып иә сол батырың әуреленбей қой дегенге болмай кетті емес пе әли құрдасына енді бар денесімен бұрыла қарады О неғып тұрсың жоғарылатсаңшы құлтай жеңіл туфлиін аяғының ұшымен сыпырып тастап әлиге қарама қарсы тұстағы дастарқанның екінші шетіне барып жайғасты көңілді топ тым тырыс қалғандарын қойып дереу өзді өзі болып кетті қыздардың кісінің қытығын келтіргендей қылықты назды күлкілері қайта сыңғырлап жігіттердің масаң үндері жарқын жарқын шыға бастады құлтай алдындағы суып қалған кесені қолына алып шетінен көңілсіздеу ұрттап отырды жан жағына көзінің астымен елеусіздеу ғана байырқалап өтіп еді бұл отырғандардың ішінен әлиден өзгесін танымайды екен құлтай бұлардың күйеу жігітпен қалыңдыққа еріп келген астаналық студенттер екенін пайымдады шамасы совхоз жастарын кейін бөлек шақыратын болған ғой деп ойлады кілең жарауаттай боп сымдай тартылып қалған мына қыз жігіттердің шаш қойысы, киім киісі ең ар жағы әдеби басы жол жоралғыларына дейін алғашында оған тым таңсық өзгеше болып көрінді жігіттер тегісінен кекілдерін аямай өсіріп иықтарына төгілдіріп қойыпты қыздардың басым көпшілігі дерлік шаштарын қысқа қырқып жан жағына шашау шығармай жылметіп тастаған әйтсе де көрер көзге сүйкімді иненің көзінен өтіп кетердей боп жұтынып отыр өздері бұл жоқта біраз қарқындатып тастаған сияқты беттерінің ұштары жанады көздері кілгіріп шала бурыл болып қалғандары да бар құлтай келгеннен кейін де үш төрт тост көтерілді екі үш рюмкадан кейін бұған да жел бітейін деді әй несі бар бір есептен осылардікі де дұрыс жастық шақта күліп ойнамағанда деп ойлады төрдің алдында темекінің түтінінен ауаға сақина жасап жандағы жігіттің бөксесін шынтақтай қисайған бір толықша ақсары қыздың қысқа етек көйлегінің астынан ағараңдаған сүңгідей сұлу балтырына көзі түсіп кетіп Тосыр қайтын түгі жоқ бәрі де өзіміздей қазақтың баласы шығар осы кезде тамада жаңадан тағы бір тост жариялады ау әли мырза төрдегілердің бірі дастарқанның шетін жұдырығымен қойып қалды Та, слушай, бізді мына жігітпен таныстырмадың ғой жұрт тағы да жапатармағай дүрлігіп әлгінің иегінің астына қарасты құлтай төмен қарап қып қызыл боп кетті түу адам көрмегендей мыналарға не болған әй ә бұл құлтай деген жігіт біздің көршіміз деді әли құрайтылау үнмен үй осы арадан бес 6 қырқа жерде кейін қонаққа барамыз әлі сонда дұрыстап танысасыңдар құрдасына құлтайдың кәдімгідей қарны ашып қалды тіпті қатты ренжіді көршім көршім деп сөз бұйдаға салмай бірге өскен досым не жолдасым десе қайтеді екен аздан кейін дастарқан жиылып жұрттың бәрі желпінуге тысқа ертегідей қыр түні үнсіз ғана маужырауда арқадан білінер білінбес жібек самал желпиді аспан шайдай ашық шетсіз шексіз көк зеңгір мұқият жуылған жас табақтай мөлдірей қалған баданадай ірі ірі жұлдыздар тым жиі Мүлт-мүлт етіп тамып кеткелі тұр ертең тағы да шағырмақ болады екен деп түйді құлтай ішінен түгөлімен түгелімен ыстық болатын түрі бар ау төңірек тым тырыс өрістен іші сырты бірдей боп тойып қайтқан мес қарын саулықтардың бірт-бірт күйіс қайырғаны отардың бір шетінде адасып қалған қозыларын іздеп ау ауық мекіренген тұрсынты қайырмасындай құлаққа жылы жылы естіледі түнгі жайылымға жіберілген екі үш мін саттың тұсауының шыңғасы сылдырап есік алдындағы ақ шағылға асылып барады аттардың жұп жұмыр сауырлары ай сәулесіне шағылысып жылт жылт етеді желпінуге шыққан жастар сәл дабырласып барып басылды міне біздің қыр деді әли спектакльдегі өзінің ең бір жанына жақын сүйікті монологын айтып тұрған артисше екі қолын шабыттана жайып жіберіп айтыңдаршы керемет емес пе да настоящая иделия бұдан артықты іздесең де таппассың деді қыздардың бірі оны іле қоштап қыз мұны жай қоштай салу үшін айтпаған тәрізді үнде шынайы сүйініш бар жанында тұрған жігіт оның табан астынан ынтыға қалғанын жақтырмай тыжың етті иделия иделия көлгірсуді жаным сүймейді мысалы мына сіз осы жапан түзге байлап қойса да тұрмас едіңіз ғой неге тұрмаймын тұрам сен жұрттың бәрін өзің секілді жанаяр деп ойламасаң екен жігіт мекерлене мырс етті ондай ертегіңізді басқа біреуге айтарсыз мен мына өзіңіз секілді оқыған бекештердің ойын бес саусағындай білетін кісімін қымбаттым жә жә кекілжіңді қоя тұрайық деді мана дастарқанды жұдырығымен қойып қалатын жігіт мәмілеге шақырып ау халайық осы біз той думанға келмедік пе және алыстан ат сабылтып келіп отырмыз ендеше не тұрыс қани билейміз билегенде де түбін түсіруіміз керек шала буырыл боп қалған көңілді топіліп ала жөнелді музыка музыка тамада ортаға су жаңа магнитофонда кеп қойды қым қиғаш жаз үні сарнап қоя берді жұрттың бәрі даудамайды ұмытып лезде мәре сәре болды да қалды қаттырақ деді бір мас дауыс қырылдап желіккен қимылдар одан сайын өршелене түсті құлтай қалтасындағы иленіп қалған мыж қорапшадан беломордың бір түйірін алып тұтатты да анадай жердегі шытақ остың жанында иесіз қалған мүліктей жетімсіреп жатқан зілдей ағаш келіге жайғаса мініп алып меңіреу кісіше бір шетте жым жырт отырды да қойды Зақ отырды ойына қайдағы жайдағы орала берді қарсы алдында құтырына ойнақ салып жатқан астаналық мырзалар туралы неге екені белгісіз өзін досым деп таныстыруға батылы жетпеген қордасы жайлы тіпті әлденендей замандарда бір үйлі жанның ырзығы болған бұл күндері әлдеқандай остың жанында ұмыт қалып аяқ астында жатып тозуға айналған мына ағаш келі хақында да сан қилы толғанысқа кетті кісіні осындай көңілсіз сәтте аңдып тұрып бас салатын дүниенің өткіншілігі жалғандығы жайлы беймаза ойлар жан жақтан анталап шыға келді. Ешкімнің мұнымен шаруасы болмады желіккен көңілді топ орталарында құлтай атты бір бейтаныс қойшы жігіттің болғанын мүлде ұмытқан тәрізді әли де сол топтың ортасында жігіт көкірегі шым шым сыздап көзін бір нүктеге қадаған күйі мелшиіп отырды да қойды кенет көз алдына станциядағы кітапхана кітапхананың ми қайнаған ыстықта да үнемі қоңыр салқын болып тұратын кең бөлмесі сол кең бөлменің төріне ұзыннан ұзақ қойылған көп үстелдердің бір шетінде күлімсіреп отырған ақмаңдай кекілді қыз елестеп кетті ол болса бәлкім бүйтіп жалғызсырамаған да болар едім деп ойлады бірау жұрт қатарлы билеп көңіл көтерер едік алайда көп ұзамай бұл ойынан да айнып қалды қайдағы күлегеш неме бұны баяғыдақ ұмытқан шығар ау кітапхананы торуылдайтын қу жігіттер аз деймсің менікі есек дәме ой әшейін деп қынжылды көптен бері құлтай өзін дәл осыншалықты талайсыз сезініп көрмеп еді тамада магнитофон лентасын ауыстырып қайта қосты тамылжи сызылған жалғыз дауыстағы скрипка үні естілді ортаға екі үш шып шығып баяу дөңгелене бастады оның иығынан біреу жайлап түртіп қалғандай болды жас жігіт менің сізді биге шақыруыма болар ма екен құлтай күңгірлеген өз құлағына өзі сенбей жалт қарады міне ғажап қарсы алдында тоты құстай сыланған бір сұлу тұр жігіт дәнеңе түсінбей абдырап қалды мені ме? болыңыз болыңыз енді деді қыз еркелей әмір етіп былайырақ ортаға таман кешіріңіз мен онша білмеуші ем деді ол орнынан тұрарын тұрса да бұдан әрі не істерін білмей оқасы жоқ ана жүргендердің бәрі сондай бірақ олар сіз құсап білмейтіндігін мойындаған емес және ешқашан мойындамайды да құлтай қызды енді даусынан тани қойды бұл манағы иделия жөнде таласатын қыз еді Аброй болғанда музыкада көп қиғалжымай шымырлай созылып тұрып алды вальс қайырмасына шыр көбелек айнала жөнелмегенмен жігіттің бас бір шалағайлар секілді жұптасының аяғын басып кетпеуге жететіндей ебі барды естуімше сіз мына мей қайнаған ыстықта станцияға барғансыз шампан үшін солай ғой деді сәлден кейін қыз мұны әңгімеге тартып сонда не үшін басыңызды қатырып жүрсіз деймін ау мына маскүнемдерді суару үшін бе қыздың өзінің демінен де жеңіл шараптың иісі бұрқырап тұрды құлтай қапелімде не дерін білмей қысылып қалды айып етпеңіз осы сіздің жасыңыз нешеде деді қыз 23 үшке шықтық қой біраз жерге келіп қалыппыз ау өзі 23. үш фу -ид. қыз еркек балаларша ысқырып жіберді ал мен сізді 18 бен 19-дың о жақ бұ жағында шығар десем шындығында өңіңіз ол тұр қараңызшы тіпті сондай шып шексіз қызық екен құлтай көңілденейін деді астанадан келген оқымысты сұлу қыздың өзіне тәп тәуір ілтипат білдіріп беге шақыруы және ешбір қиындықсыз шүйіркелесе кетуі осының бәрі көңілін кәдімгідей марқайтып ақтастады. Алсыз ал сіз ше деді жігіт өз тарапынан үнсіз қалуды жөн көрмей соның арасынша көзінің астымен серігінің бет жүзін бір шықты айдың піскен сүттей сәл көгіс тартқан ерекше нұрлы сәулесі оның жаздық көйлегінің төменде ойылған жағасынан қылқ қалған нәп нәзік үлбіреген мойнын әнтек шолақтау біткен әдемі мұрнын сүйір жалпақ та емес жұп жұмыр иегін пілдің сүйегінен жонғандай тім етіп тұрды қыздың томпиған құс кеудесі құлтайды жып жылы боп сүйкеп өтті жігіттің қытығы басылмаған қысыр емген тайдай шамшыл қайратты денесі төменгі вольтты тоқ көзімен жанасып өткендей дір ете қалды мен бе мен жиырма бірдемін деді қыз да әлденеге аптырап. бірақ кәп солай емес пе әрине сізге қарағанда «Жоға, ол не дегеніңіз құлтай және бірдеңелерді айтқалы оқтала беріп қыз еркелігіне салып жар ортадан киіп кете берді стоп стоп мен сізді мына табиғат анамыздың өзіндей ол бір қолымен құлашын жайып ауада жарты шеңбер сызып шықты таза мөлдір жаратылған деп білем. Сондықтан өтір көлгірсу алдау арбау дегендер мені мен аналарға қыз иегімен өз құрбыларын нұсқап қойды қона кеткенімен сізге жараспайды ойыңыз сіз мені тым аспанға шығарып жібердіңіз деді дәл мұндай қолпаштауды күпеген құлтай шын ұялып мүмкін деді қыз қарсыласпай бұл менің ойым ғой шынында да сіз соншалықты періште болмассыз бірақ маған солай көріндіңіз жаңа сіздің шойынның құйғандай мығым тұғаңыз бен сондай тас түйін мығымдықпен терең ойға батқан отырысыңызды тұңғыш көзім шалып қалғанда есіме еріксіз роденнің ойшылы сапб түскені меніңше роден де өзінің геройыннан жаратылыстың дарқан кейпіндей әрілікті, соның өзіндей биік өзіндей кіршіксіз таза серпінді күткен болуы керек айтпақшы сіз оны білмеуші ме едіңіз жоқ құлтай қыз алдында біртүрлі кішірейіп жаусып қалды жазушы ма жазушы емес мүсінші мүсінші болғанда да ғажайып настоящий художник магнитофон лентасы таусылар емес біраздан кейін жаңағы сызылған сазды күйді джаз оркестрінің құйындай ұйтқыған желікшіл үні басып кетті жұптар жазыла кетіп шеңберге дөңгелене тұра қалысып жатыр құлтай енді не қыларын білмей серігіне қарады менің түк зауқым жоқ жүріңіз одан да құдық жаққа барып қайтайық деді қыз мұның аса құмартып тұрмағанын аңғартып сұмдық шаршап кеттім екеуі көңілді топтан елеусіз ғана жылысып қырқаның етегіндегі құдыққа қарай беттеді құлтай біраз ұзағанша орлық қылған кісідей қысылып болды ту сырты өз өзінен шымырлап арттарынан біреулер оқты көздерімен атып тұрғандай сезініп кетті тезірек су алыңызшы деді қыз әудем жердегі құдыққа жеткен соң цемене тастауға отыра кетіп басым зеңіп барады жігіт құдықты қоршаған ағаш шартақта ілулі тұрған қауғаны алып су тартуға кірісті деген шелекті қиналмай іліп алып қыздың алдына апарып қойды қараңызшы тура жанып барады серігі құлтайды білегінен еріксіз тартып жігіттің сапсалқын алақанын маңдайына басты шынында да қыздың ыстығы едәуір екен шеке тамырлары солқылдап тұр ештеңе етпейді жуыныңыз аптаптікі ғой деді құлтай шелекті қайлап. ух мұздайнай. құдықтың суы салқын болады қыз еңкейе беріп басын дереу көтеріп алды да қатты қалжыңдасқа ниет еткен кісінің пішім мен өткір әзілқой көздерін құтырына жалт еткізді ал сіз ше сіз де сондай салқынсыз құлтайдың екі беті ду етіп ыстық қаны басына ойнап шыға келді кеуде тұсы қатты қатты соғып қоя берді бұл қыздың мұны еркеннен ермек етуі ме әлде жәй әзіл әлде әлде ашы қалжындай тұра жанына жақын тұтып наздана еркелеуі ме қойшы жігіттің әйел заты жөндегі болымсыз тәжірибесі ештеңені пайымдай алмады бірақ нас жай әзіл болғанның өзінде тым қатты тиді жүрегіне бірдене дік қалғандай болды қыз жігітті тым қолайсыз күйге түсіргенін аңдап қалса керек Жай ойнап айтам ренжіп қалғаннан саумысыз өзі деп құлтайдың қақпақтай жауырынын барынша мәпелей күтілген жұп жұмсақ алақанымен аялай сипап өтті енді аяғыма құйып жіберіңізші құлтай қыздың ақ сазандай бұлықсыған жалаңаш балтырларына қарап бір сәтке сілейт қалды көзінің алды бұлдырап кеткендей болды тамағы да жұтындырмай тұла бойы бір ысып бір суып басылды түу рахатнай қыз манағыда емес судың салқындығына ұзағырақ бой алдыра шалпылдатып алаңсыз жуынуға кірісті ол әбден жуынып болғаннан кейін анадай жерде жатқан туфлиін қолына алып мақпалдай сусыған ақ шағылды жалан аяғымен сақтына басқан күйі құдыққа ентелей төніп тоқтаған қырқаның етегіне барып жантай кетті кел қафимай отырсаңшы деді сосын құдықтың жанына біреу шегеліп кеткендей бір орыннан тапжылмастан қалған құлтайға қабағын шытып жігіт аяғын сүйрете басып қыздан сәл төмендеу барып жайғасты әлде де жақынырақ мен сізді жеп қоймаймын е міне енді дұрыс болды айтпақшы сіздің атыңыз кім еді осы құлтай а солай екен ғой древное имя дегенмен нағыз еркектерге лайық екен бір түрлі маңғаз салмақты естіледі туқ мына ғажайыпты керемет қой сіздерге бұл әбден үйреншікті болып кеткен сондықтан елемейтінде де шығарсыздар нені айтасыз деді құлтай түсіне алмай қалып мына ғажайып даланы самсаған жұлдыздарды айтам былайша алып қарағанда ғой біз тым көп білетін сияқтымыз институт құрғанымызда он жылдықтың куәлігі бар құлтайдың іші қылп ете қалды ол өзінің небәрі алты кластық білімін еске алғанды жасы бар кәрісі бар соңғыла білімдісі бар түк сезбесі бар талай мұғалімнің шашын ағарттық соған қарамастан білмейтініміз қандай көп және сондай қарапайым қолмен ұстатқандай ап айқын нәрселердің парқын білмейміз мәселен браво браво ту сыртынан шыққан уқыс дауыстан екеуі де селк қалғандай болды құлтай бұлардан есікпен төрдей жердегі құдық жанына тақап келіп қалған бір жігіттің қараңдаған тұлғасын енді апанық көрді өзі едәуір мас секілді аяқтары жас ботаның тірсегіндей майысып қисаң қисаң етеді шөлден қаталап келгендей жете бере су толы қауғаға бас қойды құлтай жалма жан серігіне бұрылып еді қыздың түсі бұзылып кеткен тәрізді көрінді жігіт шелектегі қалған суды үстіне лақ еткізе бірақ құйып қырқаның етегінде үнсіз қалған екеуге қарай беттеді ну продолжайте Не неиссякаемая тема вечной люби? не так не твое дело деді қыз ананың бел алып бара жатқанын түсініп что нельзя немного отдохнуть құлтай енді мына жігітті де оның бұзақы ниетінде таныды бұл мына төрдің алдында қалай болса солай шәниіп жатқан түбіт мұрт бозбала еді отдохнуть анау қалжыңбас серісініп үсті басынан малмандай су сорғалаған күйі жайына отырған қызға әдепсіз сүйкене кетті ах да дем алуға төбенің етегі ыңғайлы болған екен ғой қыз бұдан әрі төзбеген сияқты орнынан ызалана ұшып түрегелді хватить ты хорош чего мен су ішуге келгенмін ладно ауыш. я вас прекрасно знаю ах жетіп барып қызды шапалақпен тартып жіберді Еші ще мене меня аяқ астынан не білмей абдырап қалған құлтай мәселенің дәл осыншалықты дәрежеде ұшынарын күтпеген еді мысықша атылып бұдан әрі ештенеге есеп бермеген күйі ананың шолдан еткен шапаттай білегінен ұстай алды әй мынау қайтеді жібер қолымды деді түбіт мұрт бүркіттің қанды шеңгеліндей тым қатты қарулы алақандардан босана алмай жібермеймін құлтай өзін адам құрлы көрмеген мына бұзақсымақтың сымақтың бейбастақтығына күйіп кеткенді. ананың да түрі өрт сөндіргендей түтігіп жақ жүндері бала қораздың кекіліндей үрпиіп шыға келген екен қойшы жігіттің көз алды жарқ ете түсті қызылды жасылды сан сәуле жерге шашылып түскендей болды қас пен көздің арасында санасы көлеңке тартып қарауытып жүре берді бір қараса ұзыннан сұлап жерде жатыр аузы жылымшы татиды мұрны қан қан ол жалма жан атып тұрды көздері шатынап тұла бойын тасталқан еткен бір қайтпас доулықпен оп оңай құлап түскен мұны қайта тұрғызбасқа ұмтылып келе жатқан бақталасына ызалана қарсы тұрды бәрінен бұрын ол қайдағы бір қауқарсыз неменің бір жұдырығына төтеп бере алмағанына күйініп еді құлтай бұл жолы бұзақы немені қол сілтеуге үлгертпей қапсыра құшақтай алды да тыпырлауға шамасын келтірмей көтеріп алып аяғының астына сылқ еткізді қыз түнгі әуені жаңғырықтыра шыңғырып жіберіп бетін басып отыра кетті құлтай бұдан соң не істеп не қойғанын білмейді әйтеуір түбіт мұрттың жалынышты ыңырсығаны өзінің бас көз демей былшытып соға бергені ғана еміс еміс есінде бір қараса екі жігіт екі қолтығынан тапжылтпай ұстап алыпты біреуі әли біреуі манағы мұны көпшілікке таныстыруды талап ететін биік қара сұр жігіт екі үшеуі дедектетіп тіпіт мұртты сүйреп барады қыз да солардың жанында еңіз теңіз боп жылап жүр жылады екен деп іші бауыры елжірейтін анау жоқ аузына келгенін ақтарып сыпырта сөгіп барады құлтай бір жағынан қызда аяды бір жағынан сұмдық жек көріп кетті бейшара бейшара әлге екеуі қолтықтап мұны құдыққа қарай алып шықты әлденеге іші ұдай ашыса да есесі кетпегенін біліп құлтай да көп болғына қойған жоқ әй саған не көрінген бұл не басыну деді әлі майдан даласынан біраз ұзағандан кейін бұған едірейіп ауылға келген қонақты өстемекен құлтай мына қорлыққа күйіп кетті қонақ болса қайтейін қонақ болса қайтейін а, а деп жұлқынып жұлқынып қалды қойшы жігіттің қарулы қолдары екеуін екі жаққа шыруға аза қалып барып басылды әли әшейіндегі момақан құрдасынан тап мұндай әрлікті күтпесе керек қапелімде басылып жуаси қалды Өзіңде қызықсың ғой енді қыздың ешқандай жазығы жоқ деді құлтай бұртиіп жазығы болмаса қойсын жаңағы сен төбелесетін жігіттің жүретін қызы ну почти что қатыны ол түсінемсің қара сұр екеуінің арасына басу айтты жә ол үшін керіспей ақ қойыңдар қызғаншақ неме ғой өзіне де сол керек құлтай бұдан әрі ештеңені ұққан жоқ қатыны қатыны деген бір ауыз сөз иесіз үйге соққан телефонның гудогындай құлағының түбінде дыңылдап тұрып алды көз алдына түбіт мұрттың қорлығына үнсіз шыдап бара жатқан бейшара қыздың аянышты кескіні елестеді ол таңдайын кептірген беймаза шүлден қаталап оянды таң мезгілі сияқты үйдің іші алагеуім болып қалыпты көзін ашса киіздің астына алаша ретінде төселген мұп мұздай үстінде жатыр асты қап қатты тұла бойы сірсіп ұйып қалған көтертпейді басы меңзең шынымен ақ мас боп қалғаным ба түнгі жортуылдары есіне еміс еміс орала бастады қызбен құдықтың басына барғаны одан төбелескені төбелесіп жатқанда жүгіріп келіп әлейлердің айырып жібергені бір ауықтан кейін жұртпен бірге дастарқан басына жиылғандары сілиіп тұрып ішкендері иә ішті тіпті мөлшерден тыс көп ішкен болулары керек құлтай орнынан қинала тұрып босаға жақтағы су құйған бөшкені тауып алды кереге басындағы қолбақырды миймілдете іліп ап қылқылдата жөнелді біреуін екеуін тіпті бесеуін алтауын қашан іші өлі суға қампеп кеткенше қотара берді құлтай сыздаған қарының ауырсына сипап қойып жан жағына қарады бес қанат үйдің іші айқұш айқасқан адам олардың да бұдан артық жері көрінбейді қалай болса солай отырған орындарына аунай кеткен сияқты бірақ астарында төсек жамылғыдан да құр емес ертерек қылжиған бұны босаға жаққа сыра салыпты кенет о тоба ашық тесік жатқан көптің ішінен бейкүнә көзі кешегі өзімен оңаша қыдыратын қызға түсіп кеткені Апырай, ұялмай қызармай түбіт мұртқа жабыса қалыпты әдемі мұрнын соның қойнына тығып жіберіп дүниеден еш қамы жоқ пендеше шал жиып жатыр жетіскен екенсіңдер деді құлтай залана күбірлеп ол жалма жан керегенің көзінде ілулі тұрған тобылғы сап тырауды жұлып алып төрдің алдында шалжисқан екеуге бір сәт залана қадалып тұрды да артына енді қайтып бұрылмастан сыртқа атып шықты төңірек жап жарық боп қалыпты жұлдыздар сөнген анадай жерде торы дөнен тұр түндегі қаңтарулы күйінде қақшиып қалыпты қазан суытып жібермек боп қойған қыздың әлегімен жүріп тарс есінен шығып кетіпті қайырымсыздар ай біреуі босата салса қайтеді екен басқасын қойшы малдың жайын әлгі әли ит білетін еді ғой ат иесін көріп оқ құрынып жіберді ауыздығын қарш қарс шайнап шыдамсыздана ұмтылып қояды қыл шылбыр әбден бұратылған түнгі жайылымға кеткен аттардан көз жазып қалған жас жылқы атқанша ұрынып шыққан тәрізді құлтай түнімен бұл сергелдеңге түскен атында өзінде аяп кетті жануарым ай құдайдың аптабында ит өлген жерге сені де бекер қинадым ау басымда ми жоқ менің дөнең иесінің ойын айтпай ақ түсінгендей аяғындағы тұсауын шешпекке еңкейе берген құлтайдың маңдайын мақпалдай жібек тұмсығымен түртіп түртіп қойды жігіттің бұдан әріге шыдамы жетпеді тамағына лықсып келіп қалған удай өксікті әзер тежеп жерден басын оқыс көтеріп алды да торының мойынын тасқылып ұшақтаған күйі аттың ашы тер мен қолаңса иісі аңқыған қатқыл жалына күнге пісіп қақталған ып бетін басты Сақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық